күн жайнаған аспанда. Бұлтторласа жасқанба. Нөсер жауы өткен соң, ашылады аспанда. Алаңдама, бақыт алда. Алаңдама, бақыт алда. Алаңдама, бақыт алда. Алаңдама, бақыт алда. Қуаныш қайғалмасқан, құбылмалы бұл жалған. Қуанса да кейдіме, шаттық әні жалғасқан. Алаңдама, бақыт алда. Алаңдама, бақыт алда. Тамаша. Құрметті көрермендер, арнайы сіздер үшін ән шырқаған жаңа жаңғырық жобасының хедлайнері, қатысушысы Ербол Нариманұлы. Енді осы турасында керемет сұхбат болмақ. Қазір Марат, сөз сізген өзіңізде, Ербол мырза, сізді шығарып салай. Дұрыс айтасың, тағы да таныстырып өтейік. Сіздерге керемет ән шырқаған Қазақ концерт, мемлекеттік концерттік ұйымының жетекші солисті менің әріптесім Ербол Нариманұлы. Келіңіз, жайғасыңыз, қайырлы таң. Және де қымбатты көрермендер, бүгін бізде қонақта Қазақстан ұлттық арнасы жаңғырық жобасының продюсері. Сонымен бүгін біздің тақырыбымыз, тағы да естеріңізге сала кетеміз, балалар әдебиеті турасында болып отыр. Сіздердің бүлдіршіндеріңіз сүйіп көретін Балапан телеарнасының директоры Мақпал Жұмабай ханым, қайырлы таң. Сәлеметсіз бе? Қалдарыңыз қалай, жағдайларыңыз жақсы ма? Шүкір. Көңілге қалай? Мынау алаңдама деп ерекең әнші қағасын алаңдамай бір позитивті сұхбатымызды бастап отырмыз. Шын жүректен сіздерді мынау су жаңа жобаларыңызбен құттықтаймыз. Кеше ғана мынау орталық коммуникациялар қызметінде осы жобаға арналған баспасөз брифинг өтті, иә? Мақпал хан, жалпы сізді жаңашылдықты сүйетін адам ретінде білеміз. Алматыдағы жаңағы ТЭТ-тегі әңгімелегеніңіз сияқты өзіңіздің жобаңыз туралы айтып бере аласыз ба? Сол сияқты презентация жасап бере аласыз ба? Жақсы, ол жерде 18 минут беріледі, бұл жерде... Енді бұл жерде уақыт берді, кішкене аздау. Өзіңіз қарасаңыз, қазір қазақ өнерінде заманауи жаңашыл өзгерістер болып жатыр. Сіз өзіңіз айттыңыз, жаңашылдықты сүйесіз деп. Өзі бір қоғамның ішінде жаңашыл процестердің ортасында жүретін, немесе соны жасайтын бір топ болатын шығар. Біз соның ішінде болсақ деген үлкен арман, немесе үміті бар адамдарымыз. Бұл жаңғырық жобасы сондай бір үлкен ойдан туды. Өздеріңіз білесіздер, мен өзімнің өлеңдерімді музыкаға салып орындаймын. Оны менен асып келе жатқаныма 12-13 жылдың жүзі болды. Сол дүние өсе келе, жаңағы кәсіби музыкаға қарай ойысты, мен топ құрдым, жаңағындай жанды дауыстағы концерттер ұйымдастыратын болдық. Міне сондай концерттер жасап жүргенде біздің осы корпорациямыздың басқарма төрағасы Ерлан Тынымбайұлы осындай авторлық музыкаға арналған жоба жасау идеясын айтты. Әрине, мен өзім автор ретінде бұндай үлкен жүк, үлкен мақсат, үлкен міндет маған ауыр болған еді. Бірақ
өзіре әңгімелесіп, әр кезде сол туралы пікірлесіп, жаңағы ой жүрегіме түскен соң, ол күн сайын өсе берді, өсе берді, өсе берді. Және мен өзімнің кәсіби тұрғыда және жаңағындай мазмұндық тұрғыда, концептуалдық тұрғыда осындай жобам жасауға дайын екенін түсіндім. Өйткені қазіргі біздің, менің жеке өзімнің осы жолда жинаған тәжірибеммен жаңа кәсіби мүмкіншіліктерім басқа да жаңа балаларға, жаңашыл жастарға көмектесетінін түсіндім. Осы жоба біздің барлығымыздың бір жерге бірігуімізге, бір мақсатқа жұмылуымызға, Қазақстандағы жаңағы музыкада тың жол салып келе жатқан авторлық музыканы халыққа басқаша таныстыруға мүмкіншілік берді. Бұл жобаның басты ерекшелігі бұл жерде толық 100% жанды дыбыс. Біз Қазақ телевизиясына толық жанды дыбысты кіргізуімізбен мүмкін кішкене мақтансақ болатын шығар, Ербол, иә. Өйткені қазір өзіңіз білесіз, сахнаның өзінде жанды дыбыс жоқ. Ал біз телевизияға сол телевизияға ғана емес, жалпы қазақтың қоғамдық мәдени өміріне жанды дыбыс қозғалысын енгізгіміз келеді. Және де өзіндік ойымен, өзіндік мәнерімен, ешкімге ұқсамай, өз жолымен ғана, өз сүрлеуімен ғана жүріп келе жатқан автор әншілерді халыққа таныстырғымыз келеді. Шын мәнінде оларды халық біледі, бірақ олар жалпы бұқараға таныс емес. Солардың дірегейі мінекей Ербол Нариманұлы қонақта, иә? Ербол брифингте спикер болдыңыз өзіңіз. Ербол өте көп жолды жүріп өтті осы күнге келгенше. Сондықтан осындай жастар Қазақта өте көп, және Жаңғырық жобасы солардың 12-сінің басын қосты. Өзіңіз әр жерден шыққан дауыс бір жерден шыққанда оның үні де, күші де, оның мазмұны да, оның халыққа берері де әлдеқайда терең және зор болады. Ұлттық арнаға осындай үлкен жобаны жүзеге асыруға мүмкіншілік берген үшін сол жастардың атынан алғыс айтқым келеді. Ендеше Ербол мырзаны сұхбатқа тартайық. Өзіңіз осы жобадан не күтесіз? Мен бұл жобадан сізбен бірге қатарлас жаңағы Қазақстанның жаңа толқын, жаңа лептің әншілері қатысады, иә? 12 орындаушы қатысады, иә? Жаңылыспасам. Өзіңіз 12 орындаушы, 12 түрлі адам, 12 түрлі музыка десек те болады. Әр қайсының өз ерекшеліктері бар. Сол бір ерекшелікті біздің продюсеріміз байқаған екен, сол үшін алғыс білдірем. Бұл жобадан мен көптеген өзгерістер күтем. Жалпы Қазақстанның тыңдармандарына әртүрлі бағыттағы әндерді, әртүрлі бетбейнелер, сондай өзгеше, енді бұрыннан бер қалыптасып қалған бір қағида бар ғой. Осыны ғана тыңдау керек деген сияқты. Соны кішкене басқа жаққа қарай бұрып, бір өзгеріс жасайма деген бір ойымыз бар. Ол арман болуы да мүмкін. Көп ағаларымыз кезінде осындай музыкамен, шынайы музыкамен жаңағы жанды дыбыс деп айтып кетті. Жанды дыбыспен жұмыс жасайтын ағаларымыз, олардың барлығы армандады осы нәрсені. Біз қайда барып тоқтаймыз деген көп әңгімелер айтатын музыкант ағаларымыз. Қайда бара жатырмыз? Кәдімгі қазіргі музыкадан түңіліп кеткен кездері болған. Үлкен трагедия. Демек сондай бір жаңа сол кісілер жұмыс деп осы жобада сол кісілердің бірі дыбыс режиссері Оралхан Садуақас деген кісіні мен алдында Алматыдан көргенде өзім танымай қалдым. Кәдімгі жасарып өзіміз сияқты құлшыныспен жұмыс істеп жүр де. Айтады, осы сәтті қаншама уақыт күттік қой дейді. Біздің қолымыздан келмеді, бірақ жасап жатқан адамдарға алғыс білдіреміз деп өзінің ризашылығын айтып, ризашылығын білдірді. Осы жобаның біздерге, біздің санамызға, жалпы қоғамның санасына серпіліс береді анық. Жалпы ол кісіге де, біздің көрерменімізге де жол тартады жақын уақытта, иә? 6 сәуірде бірінші көрсетілім болады. Үлкен бір шалқар шабыт сыйлайды деген ойдамыз. Биыл жастар жылы ғой. Сол себептен де өте бір тың бастама сияқты. Тағы да құтты болсын айтамыз. Біз шын жүректен оған қуанып отырмыз. Енді көрерменнің көкейінде бір сұрақ туындайтын шығар. Жаңғырық аты.
ол есім қайдан пайда болды? Оны ырымдап қойған боларсыздар. Иә, кешегі біз халықпен кездесуде таныстыруда айтып кеттік. Жаңғыр ұғымы қазақ үшін өте таныс және мәні зор бір қалайша жүрегіне жақын ұғым. Бұл жаңғырықты біздің бабаларымыздан бізге жеткен естелік десек те болады. Осы уақытқа дейін болған нәрсенің жаңғырып, жаңарып, қайтадан түлеуі десек те болады. Немесе егер оны қабылдауға қарсы көрермен болатын болса, жаңадан туған нәрсенің жаңғырып, келесі бір буынға жететін жаңғырығы десек те болады. Сондықтан біз оны өзіміз үлкен мән беріп қойдық. Осы бір туып отырған кішкентай қауымдастыққа музыканттар, кәсіби музыканттардың кішкентай істеп жатқан еңбегі жаңғырық деп, осы біздің мәдени өмірімізде кішкентай құбылыс болып қалса екен деген менің өзімнің арманым бар. Және біз осыны нық қою үшін барлығымыз жұмыс істейміз. Мысалы, кеше брифингті жариялаған соң менің әлеуметтік желідегі парақшаларыма жеке хаттар көп келіп жатыр. Толассыз, Ербол, сенесіз бе? Маған бірнеше өзіміз сияқты авторлардан хаттар келді. Түрлі-түрлі альбомдарын жіберіп жатыр. Демек, біз өзімізден кейінгі жаңа буынға сондай үміт сыйлап отырмыз. Оның жауапкершілігін біз жобаны жасап жатқанда да сезгенбіз. Жаңа Ербол айтып кетті, бұл жобаға қазақтың алдыңғы буын музыканттары мен ортаңғы буын, кіші буын барлығы атсалысты. Яғни біз буындардың бір-бірімен әрекеттесуіне, жұмыс істеуіне, бұл жаңғырық өзі де солай. Бізде таза жастар ғана емес, аға буынды тыңдаймыз біз. Өзімізден кішілерді тыңдаймыз. Мен қажет жерімде Ерболды тыңдай аламын. Ербол қажет жерімде мені тыңдайды. Мындай бір сол сияқты сол жобаға қатысушы 12 жаңағы қатысушылардың өздері де бір-бірімен пікір алмасқанның өзі бір ғанибет емес пе? Өте үлкен тәжірибе. Тәжірибе десек те болады. Жалпы осы жоба қандай форматта өтпек? Ол концерт сияқты өтеді ме? Хронометраж қандай болады? Қандай уақытта көрсетіледі? Оған біздің жаңағы тыңдармандарымыз келе алады ма? Соны білейікші. Бұл Қазақстан телерадио корпорациясының құрамына қарасты Алматы таңғажайып студия бар бізде. Қазір Рекордс деген атау болған еді. Қазір Ермек Елгезековтің студиясы. Сол жерде жаздық. Бұл теңдессіз, ТМД-дағы теңдессіз, тіпті әлемдегі теңдессіз студиялардың бірі. Осы күнге дейін ол өзінің жаңа өмірін бастады деп ойлаймыз осы жобамен. Бұл жерде кемі 60 минут болады, әр бағдарламаға 3 орындаушы қатысады. Яғни жарты сағатқа жуық өзінің табиғи дыбыстағы өзінің өнерін көрсетеді. Бұл жобаға өте кәсіби телемамандар мен дыбыс режиссерлардың үлкен тобы қатысты. Оралхан Сәдуақас және Бейбіт Ақош бастаған. Солардың еңбегінің жемісін көресіз. Бұл жердегі әрбір гитараның пернесінің қағылғаны жеке жаңа дыбыстық каналдарға жазылып, кейін оның бәрі қосылып, өңделіп, сіздерге бір басқа дыбыстың деңгейі, сапалы дыбыстың деңгейі ұсынылмақшы. Студияда көрермендер жоқ, көрермендер түсірілім жасап жатқан үлкен команда. Ол 20-30 адам болды. Біз музыканттарға, авторларға толық 100%-дық еркіндік болсын деп бірінші жолы осындай форматты таңдап алдық. Өйткені бірден халық пен теле мына камераларды игеру өте қиын болатын шығар, бірақ біз жаңағы Ербол дәлелдейді, өзі айтатын шығар, қолайлы жағдай тудырдық музыканттарға. Музыканттар жаңа кілеміміздің үстіне жатып кеткісі келмей, бәріміз сол жерде отырып әңгімелесіп. Енді сіз осы жоба туралы әдемі әңгімелеп жатқасын, бізге бір көрерменіміз хабарласып дегендейше соны байланысқа қосайықшы. Қайырлы таң. Қайырлы таң, қымбатты көрермен. Өкінішке қарай байланысымыз үзіліп кетті сіздің әңгімеңізден кейін, ол да толқып кеткен шығар. Бәсі саған бұл қандай жоба болайын деп жатырмын. Сенбі күні сағат 23:40 болады. Сенбі күні, яғни ол 6 сәуір күні, қымбатты көрермендер, өткізіп алмаңыздар. Сондықтан да жаңғырық жобасын бірге тамашалайық. Біздің білуіміз бойынша 12 қатысушы бар. Сол 12 қатысушыны қалай таңдап алдыңыз? Енді сіз осы жобаның продюсерісіз ғой. Олар бір-бірімен қандай ерекшеленеді? Бірақ бір ұқсайтын тұстар болады ма?
Ең қызығы, бұл 12 қатысушы бірін-бірін былайша айтқанда бақылап білмеген екен көп жағдайда. Енді мен сондықтан да продюсер болып, сондықтан да мына менеджментте жүрмін деп ойлаймын. Мен болып жатқан барлық процестерді қадағалап бақылап отыратын адаммын. Әлемдегі тенденциялар болсын, қазақ жеріндегі тенденциялар болсын, сараптап, бақылап, тіпті зерттеп отырам. Осы дүние туралы жаңағы ой туған кезде мен бұл жобаға кім қатысатынын бірінші күннен бастап біліп отырдым, зерттедім, ұсыныстар қосылды. Сол кезде біз түрлі стильдерде, түрлі жанрларда істейтін, ең бастысы өзі сөзін жазатын, өзі музыкасын жазатын, яғни автор дейді ғой, және өзінің музыкалық тобы бар, сүйемелдейтін. Түсініп отырсыз ба, бұл жобаның өзінің жаңа орындаушыға қоятын үлкен талабы болды. Ол осы күнге дейін жанды дауыста жұмыс істеп келген адам болу керек. Осы күнге дейін оның концептуалды үлкен материалы болу керек. Оны сен қатысасың деп оған дайындау мүмкін емес. Мысалы, бұл жобаға қатысқан әрбір тіпті 22-23 жасар үміткердің қатысушының өзінің 6-7 жылдық үлкен осы оқиғасы, тарихы болды. Мысалы, Ербол осыған дейін мысалы, опера саласында, классикалық вокал бөлімінде оқып, сол саладан ізденіс жасаған біреу білсе, біреу білмеуі мүмкін. Иә, мынау қатысушылардың есімін оқитын болсақ, өте бір ерекше шығармашыл жандар, иә. Ербол Нариманұлының өзі мынау регги стилінде, джаз стилінде, блюз стилінде, қазақ тілінде ән шырқауға болатынын айқын дәлелдеп жүрген мықты музыканттардың бірі. Браво! Рахмет, Ербол. Ендеше бізге тағы да хабарласқан көрерменіміз бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы таң, сіз тікелей эфирдесіз. Алло, саламатсыздар ма? Мен Мақпал ханымға өзімнің шынайы сүйіспеншілігімді жеткізгім келеді. Ол кісінің болашақ бағдарламасы бойынша шетелде оқып келіп, осында өзінің еңбегін арнап жатқан жайында хабардармыз. Үлкен алғысымызды айтқым келеді. Және мынау жаңа жоба өте уақытында шығып жатқан жоба, сәттілік тілеймін. Тікелей эфирден мен сіздің әдемі дауысыңызды естігіміз келеді. Әндеріңіз бар, өлеңдеріңіз бар, рұқсат болса. Мен осы болашақпен оқымай жүрдім шетелде. Осы кісін сөзінен кейін шетелге жиналамау деп. Бірақ жаңғырық жобасынан кейін, иә. Бітпей тұрған осы шаруа еді. Сіздің пікіріңізге өте рахмет. Айту керек деп ойлайсыз ба? Иә, енді қонаққа де сұраған ойда дүйім жұрт сізді мынау YouTube желісінен де сіздің көптеген шығармаларыңызды тыңдап байқап. Мен бүгін өзімнің жаңағы орындаушы автор деген функциямды өшіріп тастаған едім, қайтадан оралып бір шумағын айтып берейін. Әр адамның ішінде ешқашан ашылмайтын, ешкім ашылмайтын бір-бір қара жәшік бар. Кірпігіме ілінген күннің бәрін өзіңе, көкіректі кернеген мұңның бәрін өзіңе, о алыстан мұнартқан шыңның бәрін өзіңе, өлеңге де айтпайтын сырдың бәрін өзіңе. Сақтап қоямын, сақтап қоямын, өзім ғана сенетін шындығымды өзіңе, өзім ғана сүретін тірлігімді өзіңе, өзім ғана естейтін күмбірімді өзіңе, мойындағым келмейтін сондығымды өзіңе. Сақтап қоямын, сақтап қоямын қара жәшік. Бұл енді ұзақта өстіп қайрасы. Тамаша, тамаша, тамаша. Ендіше, Ербол Мұрза, сіз сияқты ән жазғысы келетін жастар жоқ емес, баршылық, олар қай жақтан іздену қажет? Ең бастысы... Іздену жүрген жастар көп қой, осындай стилде ән жазсақ қалай болады деп. Сұрағың өте орынды, Марат. Негізі, маған көп адамдар хабарласады. Осындай стилде ән жазсақ қалай, мұны әнді бүйтсек қалай, мұны әнді сөйтсек қалай. Ең бастысы, мен барша ондай стилде ән жазатын адамдарға айтарым. Бірінші, өзін табу керек сияқты. Әр адам өзін табу болу керек бірінші. Мысалы, мен бұл стилдерге бірінші бірден келе қалған жоқпын. Қысқа айту өтсек, Ербол Мырза. Өзің келе, мысалы, бірден келе қала алмайсың оған. Өзіңді тауып барып,
сол арманға жол бастау қажет дейсіз ғой. Сол себептен ғана шығады ол нәрсе. Тамаша. Қымбатты көрермендер, бүгін сонымен бізде қонақта болған Жаңғырық жобасының қатысушысы, әнші-композитор Ербол Нариманұлы және де осы жобаның продюсері Мақпал Жұмабай ханым болды. Мен сөз тізгінін өзіміздің әріптестерге бергенді жөн көріп отырмын. Келесі кездескенше аман болайық, сау болайық, бай қуатты болайық. Рахмет, қадірлі меймандарым.